Сіздермен бірге Бос. Біз бүгін дракон мен Исушитердің өмірін бастаймыз. Біз енді видеоға кеттік. Ё-моё, достым, қайдасың? Мында. Мә. Не уж шықпай зомбилар. Мә, мә. Екі-ақ удар ғой, әшейін. Бұрында 4 удармен өліп едік қой, есіңде ме? Ол кезде черт болып едік қой. Слабый. Мен айдаһар. Отқа күймеймін, суға батпаймын. Ха. Ха, ха. Мә. Біз қаланы қорғаймыз. Біздің қалаға ешкім кеткен жоқ, біз соны қарау керек. Мә. Мына неше удармен өткен? Тоже 2 удармен өткен ғой, чё. Көп бізге неме төртке қойып, анандай зомбилер алайықшы. Көп шығарып қояйық па сондайдан? Иә. Жарайды. Тоқта, мен айдаһармын ғой. Мен бір-ақ затым болу керек қой. Зачарованный емес. Достар, қандай зомбилер алайын? А, свина зомби алайық? Иә, мен соны айтқан тұрғам деймін. Сен қыздар бетін зомбилар алайық. Бізге өте қатты мықты болу керек. Неге? Бізде болды, Майнкрафт қатады. На, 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 тастақ. Мен сені зомби тұра алмай тұр. Сен уже өлтіріп тастадың ба? Ё-моё. Мені де уже өлтіріп тастады. Кеттік, қорғаймыз. Алтын алма жейміз. Иә. Ая. Иә. Ай. Алтын алма жейміз. Және де мә, ендір бұл. Аналардың барлығы, а, не. Хая. Ема. Барлығы маған келіп отыр. Ха-ха, мен сендер тауамын сендерді. Ендірмен өлтіріп жатырмын ғой мен. Судың астына алып барлығын өлтірсең күшті болады екен. Е, судың астына кірмесе, мен мына жақта Ай, жизнь, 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 жизнь. Е, судың астына кірмесе, достым. Мені шығармай жатыр ғой сол. Мен Шығарып десем шығармай жатыр мен. Телепортация. Yok, маған жөнелтеді. Телепортация. Мен өлтіріп тастайын. А, телепортация. Бабадар өте мықты. Мықты ғой анау. Мықты. Достар, мен неге алмазын не алмайды екенмін? Айдаһар деген мықты болды. Мен де мықты болу керекпін ғой негізі. Еще мынау мен киіп жүрген кісі ол алмазный киіммен жүру керек еще. Шын ба не? Иә, еще ол негізі алмазный киіммен жүру керек. Жоқ, енді бізде қандай киім болсын да бәрібір ғой. Менде де негізі алмазный киім болу керек. Давай енді выживание ғой. Еще таңертеңге емес. Түнге. Хая. Хая. Қата бастады менікі уже. Көбі қайда кетіп қалған? А, міне олар. А. Мә, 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 мә. Мен алтын, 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 алтынға жете алмай бара жатырмын. О, алтын алдым. Ё-моё. Сен қашып жүрсің ғой, мен Барлығы қайда өзі? Барлығын мен өлтіріп тастадым ғой, сен емес. Барлығы қайда өзі? Мен өлтірдім деймін. Қызықсың сен де. Енді сен драконсың, конечно. Еще сенде телепортация бар, білесің қай жерде зомбилер көп екен. Біліп тұрсың қай жерде екен. Мына жақта. Көп свина зомбилар болды ғой. Сенің уже киімсің қалды. А? Иә, сенің киімсің қалды. Қалай? Мен қашып жүрген мен жоқпын. Зачарованный қылыш. Мә, судан барлығы атып шығып жатыр мына. Маған бала, мені бала өлтірді. Бала мықты, иә? Иә, барлығы. Еще зачарованный. Қылышыма, иә. Мен балаларды өлтіріп тастадым. Екеуміз өліп жатырмыз, өліп жатырмыз. Қашан жеңеміз біз? Келдім мен саған. Аха. Мыналар кәдімгідей нападать нетіп жатыр ғой кісіге. Иә. Енді алтын алма жоқ. Ё-моё, біреудің қылышы жандырып жібереді ғой. Ё-моё. Бәсе қайдан өліп жатырық деймін. Е, бәсе алтын алма жемегенбіз еще біз. Барлығы үйлеріне қамалып жатыр ғой. Суда десей. Еще кісілерді десей. Иә. Бері келіңдер, енді барлығын қырамыз. Иә. Любой начинаем. Балада зачарованный. Иә. Аттырық қой. Өлтіріп тастадым. О, молодец. Екінші бала. Ойбай. Ай. Ай. Қайда? Екінші баланы да өлтірдім. Үлкенді де өлтірдім. Е, Мен аяқ киімістен қапты ғой. Мен сабатқа біреу ғана қалғам. Епті. Мына жанбайды екен ғой. Иә, олар жанбайды ғой ондайға. Жай зомбилар ғана жанады. Ой, Қазір Ал. барлық свина зомбилар маған келді. Өйткені біреуін қойдым мен. Мен бүкіл ұрып жүрсем, біреуін ғана емес. Енді біреуін ұрғанда барлығы келеді ғой бір кісіге. Мен судың ішінен өлтіріп жүрмін. Сен де, иә? Сен көріп тұрмын. Алма жеймін. Мен алмадамын. Уже алма жеп алғам. Так, алма жеп алайық. Өлтірдік, ә? Айбай, уже Ё-моё. жеймін. Ана мені тартып тұр, үстіге шыға алмай тұрмын. Ё-моё. Үстіге шыға алмай тұрмын. Уф. Мынаны қарасай. Ё-моё, қылыштардың барлығын алып алғансың мен. Жоқ, өзі келді, мен өлтірдім ғой. А, Жоқ па? болды. Ай, Біреу бар ма? ешқайсы жоқ. Бітті барлық. Зачарованный қылыш бар менде еще. Сен үшеу алғансың ба не зачарованный? Менде Менде киім, түсті ғой. киім жоқ. Мен немемді еще бүйтіп қоям. Не істеп қоясың? Аха. Жаман емес пе жүрген? Жақсы ғой. Тағы да кім мықты зомбилардан? Кім мықтысы бар? Бүкіл өлтіріп тастадық қой. 100 шақты. Жоқ, 100-ден асатын. Енді. Ойбай. Мықтылар шығару керек бар. Хту, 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 Е, мен шыға алмай қалдым. ту. Бір тесіктен өткен шыға алмай қалдым. Шығуға болады ғой. Шығаршы мен. Не, мына жақтан шықсай. Мен шығаршы. Ойбай. Е, артындамын. Неме қой. Мына жақтан шықсай артына қарап. Болды. Ха! Біреу болса бүкірін өлтіремін. Екеуміз уже барлығын қырып тастадық қой. Қой болсын, түктеге қарамай. Таш кісілер де болсын, тағы барлық. Тамағымызды. Бір келсе, не сатасың? Қазір өлтіріп тастаймын. Түк те сатпайды мына жерде. Бұларды сатамыз. Бай. Достар, еще осы немене, немене, дракон мен еще щитер выживать етеді. Ауылдағы өмір, соларды түсіреміз. Пока-пока, чао деп өтірік бересіз. Достар, енді осыны біз сатып келейік. Сол кезде видеоны бастаймыз. Достар, біз сатып келдік. Мынаны қараңыздар. Ух, сенікі, мынанікі де сондай. Мына кімдікі де? Менікі де. Мынаны қараңыздар. Самғат. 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 Сандық. Енді сандықты самғат деп ғой. Енді мынаны бақылап керек. Нені бақылап керек? Шығып кетті. Даланы? Жоқ. Ауланы? Мына үйді. Мына үйді? Менікі шығып кетті. Қасиет. Қасиет. Біріншісі. Төртінші деп тұр. Біз выживанияны ойнаймыз. Білем, ол біріншісі ғой сол. Біріншісі. Қуып тұр ол. Достар, кешіріңіздер. Иә, дұрыс. Үй? Сандықтымыз қайда? Не, достар? Біздің сандық ұрлап кетті. Иә. Сол Мыналар, мына кісілердің арасынан біреу ұрлап кетті. Иә. Сен ананы қарашы, мен ана жақтағыны қарай. Иә. Кісілерінде не бар екен? Менде баяғы жаман нәрсе. Немене бар? Нормально екен ғой сенікі. Жарайды, тұра берсін. Енді біз бірдеңе сатып алуымыз керек. Не сатып аламыз? Машина сатып аламыз. Машина? Гейк. Вален, вален, Бар келейік енді қалаға. Гелендваген. Болды, келдік, достым. Геликтен түс. Достар, гелик не мынандай? Сіздерге бізге әйтеуір ұнап тұр. Сіздерге ұнаса не отырып алуға болады деп. Иә. Ол үшін лестница керек. Енді лестницаны өздерің жасап аласыңдар де, кәне әйтеуір. Неге? Неге? Мәшін бұзылып қалды. Неге блин? Мәшін бұзылып қалды. Ё-моё, ондайша жөндеу керек қой бір күні. Жарайды, қазір жөндейік. Былай түсіп тұрсын. Стоп, жерді бүйтіп қазып кіру керек қой астына. Иә. Астын көрейік. Көмектесейін бе саған? Моторын. Аха, бүйтеміз. Бүйтеміз. Ё-моё, мынаның картері кетіп қалған ғой. Ё-моё, Ё-моё, в общем, дірілдемесе жаман болады. Ёптва, енді не істейміз? Картер сатып алу керек. Енді. Қане, қайтадан дірілдетіп көрейінші. Не дірілдетіп көр? Дірілдейді, бірақ жүрмейді. Иә. Неге өйтіп тұр? Жүрмей тұр, басып тұрмын ғой газды. Басып тұрмын, басып тұрмын, басып тұрмын. Неге онда жүрмей тұр? Ё-моё. Жаман болатын болды ғой енді. Отыр. Тағы да дірілдеткенбіз. Артқа жүре ме екен? Не? Кішкене. Мә, мен уже қарным ашпады, ё-моё. Ё-моё, үйге Достар, біз кірейікші. енді тамақ тапқан кезде келеміз енді. Иә. Не, достар, біз және де бір стак жиналдық. Жинап. Иә. Болды. Достар, және де міне кірт. Бірақ машинадан сенім жоқ қой, достар. Иә, джип десе жүрмейді. О. О, мұнда алтын бар екен кішкене. Ақша деп те саналайды ғой. Темір де. Давай, досым. Мынаны сатпай қояйық. Кеттік. Досым, кеттік. Қайдасың? Иә, міне қазір бара жатыр. Иә. Мынаның жартысын енді жасап алдық. Бір стагын. Иә ғой, досым. Иә. Сен атың қалай еді, дос? Хел, хел. Хел. Нони дей берейінші. Жарайды. Мұнда не бар екен? Мұнда мен заттарды алып кеттім. Не тұрды онда? Нони, кеттік мына жаққа. Мына жақта магазин жоқ па? Бір үйден магазин ашып ат деп. Естідік әйтеуір. Иә. Содан мотор сондай нәрсе сатады деді, естігенімізше. Иә. Картер. Бірақ ол машина жүрмейді, ол картер деген сенім Мә, зомби келді, зомби. Ё-моё, өлтірем. Мықтымын мен. Мықтымын. Көмектеспей қой. Аха. Сен мені ұрып жатырсың ғой зомбидің. Соғылғаннан кейін мына темір ұшып кеткен жаман болды. Осы темірін қою керек еді. Досым, бас киім киіп алдым. Досым, Ау, бас киім киіп алдым. Алтын. Иә. А, Қайдан алдың бас киімді? Білмеймін, менде әйтеуір шықты. Кеттік енді. Отырып керек машинаға. Достар, осы ауылдағы өмір бірінші сериясы. Осыны ұмытып кетпеңіздер. Жүргіш қыз. Газ. Дрррн, дрррн. О, кішкене жүрді. Кеттік. Пока-пока. Чао. Чао, чао, чао.